Карантин режиміне сәйкес, ағымдағы жылы Құрбан айт мерекесінде көпшілікке ас беріліп, жиын өткізуге болмайды. Түркістан облысының бас санитарлық дәрігерінің номер 28-ші қаулысына сәйкес, мерекелік іс-шараларды өткізуге тыйым салынады. Сонымен қатар құрбандыққа шалынатын малдың ветеринариялық санитарлық қауіпсіздігіне баса назар аудару қажет. Мамандар қандай да бір сырқаты бар төрт түліктің етін жемеуге және мал сойғанда санитарлық нормаларды сақтауға шақырады. Барша мұсылман қауымының асыға күтетін діни мерекелерінің бірі Құрбан айт мейрамы санаулы күндерден соң табалдырығымыздан аттайды. Шариғат бойынша бұл күні барша мұсылман қауымы құрбандыққа мал шалатыны анық. Десе де қазіргі таңда болып жатқан еліміздегі коронавирусты инфекцияның эпидемиологиялық жағдайын ескере отырып, облысымызда қатаң карантиндік шектеу шараларының ұзаруына байланысты Түркістан облысының бас мемлекеттік санитариялық дәрігерінің 28-ші қаулысына сәйкес көпшілік мерекелік іс-шараларды өткізуге тыйым салынады. Бұл күні көпшілікке ас беріп, жиын өткізуге болмайтынын қаперлеріңізге тағы да саламыз. Себебі бұл өз денсаулығымыз бен келешек ұрпақтың саулығы үшін аса маңызды екендігін ескертеміз. Сондай-ақ үй жағдайында құрбандыққа шалу барысында ықтимал тағамнан улану жағдайларының алдын алуды да ұсынамыз. Құрбандыққа шалынатын малдың ветеринариялық, санитариялық қауіпсіздігіне, шикі және жартылай ысталған ет және ет өнімдерін өндіруге қойылатын қауіпсіздік талаптарына, терінің іріңді аурулары бар, іріңді кесілген, күйік терісі сыдырылған, сондай-ақ жоғарғы тыныс алу жолдары катарасы бар инфекциялық аурулармен ауыратын, инфекциялық ауруларға күдікті адамдар мал сою орындарынан алшақ ұстау, арнайы киім киюін қадағалау, пайдалануға жарамсыз немесе қауіпті ет және ет өнімдерін тұтынуды болдырмау. Ұлттар мен ұлыстарды мейірімділікке, игілікке, бірлікке үндейтін ұлық мереке Құрбан айт мүбәрәк болсын. Және де баршаларыңызды карантин режимін сақтап, сақтауларыңызды сұраймыз.